Елбасының 5 институционалдық реформасын жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам ұлт жоспарының 98-ші қадамында жергілікті өзін-өзі басқарудың дербес бюджетін енгізу керектігі айтылған. Қазіргі таңда Жамбыл облысында бұл жұмыстар басталып та кетті. Осыған орай бүгін облыстық қазынашылық департаменті мамандары дөңгелек үстел өткізіп, дербес жаңа бюджет енгізудің жаңа әдістерін талқылады. Жергілікті өзін-өзі басқарудың бюджеттің екі кезең бойынша жүргізіледі. Бірінші кезеңде адам саны 2000-нан асатын ауылдық округтер мен аудандарда. Одан соң 2020 жылдан кейін халық саны аз ауылдарда жүзеге асырылатын болады. Бүгінгі таңда 114 ауылдық жерге өздерінің жылдық бюджеті берілді. Ал 42 шалғай елді мекенге әлі дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Өйткені бұл жерлерде маман тапшылығы, яғни заңгер, есепші сынды қызметкерлер жоқ. Жиында сондай-ақ қаржыландыру жоспарын жүзеге асыруда кейбір аудандарда кемшілік орын алып жатқандығы айтылды. Мәселен, Жамбыл ауданы Бесағаш ауылында бюджеттің атқарылуы барысында бірқатар талаптар сақталмаған көрінеді. Одан бөлек басқосуда сала маманы жаңа енгізілген заң жобасына сәйкес қаржыландыру жүйесіне қосымша 156 бюджет түрі енгізілетінін хабарлады. Жамбыл облысы қазынашылық департаменті осы қаржылық басқармасы мен экономика басқармасы мен Жамбыл облысы бойынша бірлесіп қызмет атқарып, семинар кеңестер өткізіп, алдағы уақытта да осындай жұмыстар жалғастырылады.